Ал Алматыда суға түсу маусымы басталмай жатып, шомылып жүргендер бар. Олардың қауіпсіздігіне кім жауапты? Күн ұсыса, өзен жағалайтын жұртқа құтқарушылар қандай кеңес береді? Жалпы қалада қай жерлерде суға түсуге болмайды? Су қоймаларын түгендеп келген тілші ұлаға тарғын айтсын. Жаз басталып күн ысыса, төтеншеліктермен құтқару қызметінің жұмысы көбейеді. Себебі демалысқа шыққан бала мен жанға саяз деген тұрғындар өзен көлді жағалайтыны белгілі. Шомылу уақыты басталмай жатып, Сайран көліне түсіп жүргендер кездесті. Көпшілігі мектеп жасындағы балалар. Біз жай қыздырынып отырмыз, суға түскен жоқпыз. Бұл жерге сирек келемін, аса демалуға келмейді ғой. Балалардың суға шомылып жүргенін әркез байқаймын. Бірақ терең емес қой, оның үстіне су қоймасына су толық жіберілген жоқ. Бұл теректі шағын ауданындағы жасанды су қоймасы. Есте болса, осыдан бір жыл бұрын 14 жасар мектеп жасындағы үш бала суға кетіп көз жұмған болатын. Арада осынша жыл уақыт өтсе де төтеншеліктер қауіпсіздік шараларын жасап, айналаны қоршауға асықпайтынға ұқсайды. Себебі өздеріңіз көргендей, мұнда тақтайшалар мен ескерту белгілері әлі күнге дейін орнатылмаған. Аумақты күзетушінің айтуынша, бұл жерге жасырын суға түсуге келетін балалар көп екен. Қала аумағында осындай 26 су қоймасы бар. Арнайы шомылуға рұқсат етілген орын тек 4-теу. Олар үлкен Алматы каналындағы Бауым тоғай мен Гүлдер саябағы және Сайран көлі. Төтеншеліктердің хабарлауынша, шомылу уақыты Алматыда 1 маусымда басталады. В этих местах, да, мы обеспечиваем безопасность. Қалада суға түсу кезінде қауіпсіздік шаралары басталды. Былтыр топтық жұмыстар нәтижесінде суға кету фактісі тіркелмеді. Ал 2019 жылда алар болса, құтқарушылар 65 адамның өміріне араша болды. Оның 36-сы балалар. 8 адам суға батып қайтыс болды. Бұл ретте ата-аналарға сақ болуларын ескертеміз. Осыдан 2 апта бұрын Ақтөбеде бір отбасы қара жамылған еді. Ойынға кеткен ағайынды 2 бала ауыл шетіндегі арыққа барып, суға батып кеткен. Ал қандай да бір төтенше жағдай орын алса, қала тұрғындары 102 мен 112 шұғыл нөміріне хабарласуға жет. Лағат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.